Сәлем. У, сәлем. Индира Елемес деген сен ба? Әрине, мен. Қалайсың? Мен ғой агентте жазған Beautiful Girl Талғат деген мен ғой. Ой, қойшы, сен маған пицца алып келемін деген едің ғой. Пиццасыз? Пиццаны күтіп тұрмын мен, қарным аш. Мә, не киіп алғансың үстіңе? Вау, нең киім мынау? Полиция. Полиция? Иә. Менің қолымды кісендеп сотташы. А, өмір бойына бас бостандығымнан айыршы мені. Менің Пиццаны алып келмеген үшін 2 күнге 2 күн қамаласың. Вообще келмесем, өмір бойына соттайсың ба мені? Менің түрмемнің охраннигі сен болшы. Жоқ, мен бастығымын. Мынау сенің рестораның ба? Сомнением бар ма, не? Сомнение, сенің рестораның. Давай заказ берейік. Мә, айтпақшы, сен анау агентте ше әңгімені жіберетін едің ғой, не скромный болып тұрсың? Мен скромный болып тұрған жоқпын. Ана Мен сенің бар ғой, анекдотың бар еді ғой, мә, сонымен жыртты ғой, айтып берші. Ұнамаған адаммен